біз талғар жоғарғы медицина колледжінің үшінші курс студенттері оқуға құстар жобасы аясында кітапханамен тығыз байланыстымыз. Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына орай 201-79 студенттерінен челленджі қабыл алдық. Ахмет Байтұрсынұлы, қарағым, дұға қойым, қамқорамам, арнап қат жазайын деп алдым қалам. Сені онда, мені мұнда аман сақтап, көруге жазға еді хақ тағылам. Баралмай өтірікші болғаттен Семейдің түрмесінде отырып алам. Мал ұрлап күсөлтірген айыбы жоқ, үкімет өр зорлыққа не бар шарам. Үмітсіз шайтан болсын деген сөз бар, жолдар тұрып жаннатқа да тарам-тарам. Ахмет Байтұрсынов, сары шымшық. Мақтанып сары шымшық лақап шашты. Теңізде өркенінде лақап шашты. Ужу болып бұл хабарда естіген соң теңізді тастап тұстап үркіп қашты. Тұла қалып тамашаны көреміз деп, алыстан аңдар келді әдей іздеп. Адамда тұс-тұшықтан келе жатыр, лет-лет боп топ-тобымен мұңдап жүздеп. Есепсіз теңіз көп халық келді, шымшық теңіз өтеді деп сеніп келді. Ахмет Байтұрсынова, оқуға шақыру. Балалар, оқуға бар жаттағырап, жұлынып, кейініңдер шапшаңырап. Шақырды, тауық мұна әлде қашан, қарап тұр, терезеден күн жылтырап. Адамда, ұшқан тұста, жүрген анда, жұмыссыз, тек тұрған жоқ, ешбір жанда. Кішкене, қоңызда жүр, жүгін сүйреп, барады, аралады, ұшып балға. Отырмын, абай.